Жаз айларының келісімен өзен көлдер мен су айдындарында демалу үшін шығатын азаматтар қатары арта түсетіні белгілі жайт. Десек те демалыс кезінде қарапайым қауіпсіздік ережелерін естен шығармаған жөн. Осы орайда апта ішінде ювеналды полиция қызметкерлері жергілікті төтенше жағдайлар басқармасы мамандарымен бірге арнайы рейдтік шаралар ұйымдастырды. Мұндағы басты мақсат адамдардың қаза болуының алдын алу. Ағымдағы жылдың шомылу маусымы басталғаннан бері Ақмола облысының өзендері мен су айдындарында қауіпсіздік ережелерін сақтамау себептерінен 16 адам суға батып кетті, оның ішінде 7 бала. Су нысандарында адамдардың қаза болуының негізгі себептері шомылу үшін жабдықталмаған жерлерде, яғни суға шомылуға тыйым салынады аншлагтарды орналасқан жерлерде шомылу, судағы қауіпсіздік шараларын сақтамау, су нысандарында есірткілік немесе алкогольдік мас күйінде шомылу. Алдын алу шаралары барысында мамандар Ақсу өзенімен ел ішінде карьера атанған демалыс орындарына барып тұрғындарға түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Ережеге сай айтулы орындарда суға шомылуға тыйым салынған, ол үшін арнайы белгілер де орнатылған. Дейтұрғанмен мұнда келетін азаматтар қатары да аз емес. Сол себептен жауапты мамандар қауіпсіздік ережелерінің маңыздылығын еске түсіруде. Степногорск қаласы төтенше жағдайлар басқармасы Степногорск қаласының тұрғындарына су нысандарындағы қауіпсіздік талаптарын сақтау және судағы қауіпсіздіктің негізгі ережелерін есте сақтау жөнінде өтініш білдіреді. Тек жабдықталған демалыс аймақтарында және жағажайларға шомылуға болады. Балаларды қараусыз қалдырмаңыз. Егер сіз жүзе алмасаңыз, белдеуден жоғары суға кіруге болмайды. Жағалаудан бейтаныс жерлерде секіруге қатаң тыйым салынады. Алыс жүзуге болмайды, өйткені жағаға оралу үшін күш жігер жетіспеуі мүмкін. Мас күйінде шомылуға тыйым салынады. Сондай-ақ, Степногорск қаласы төтенше жағдайлар басқармасы ересектерге балалармен жабдықталмаған жерлерде шомылудың қаупі туралы әңгіме өткізу туралы өтініш білдіреді. Бұл әсіресе оқушылардың жазғы демалысы кезінде өте маңызды. Мамандар тұрғындарды арнайы жабдықталған орындарда ғана суға шомылу қажеттігін ескеріп, қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтауға шақырады. Бұл сіздің өміріңіздің кепілі.